Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақ отбасының дәстүрлері, бірінші сабақ. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаттары: мәтіндегі негізгі ақпаратты анықтау, қазақша амандасу мәнері мен ұлттық этикет формаларын пайдалану. Бүгінгі жаңа сабаққа байланысты жаңа сөздермен танысайық. Дәстүр, традиция, жол беру, уступить дорогу, төрге отырғызу, посадить на почетное место, қарсы сөйлемеу, не переговариваться, қамқоршы, защитник, құрметтеймін, уважаю. Жақсы, енді балалар, біз сіздермен осы жаңа сөздерге байланысты тапсырмаларды орындайық. Бірінші тапсырмамыз: жаңа сөздерді пайдаланып, адасқан сөздерден дұрыс сөйлем құрастырыңыздар. Бірінші: құрметтеу, үлкен, қажет кісілерді. Екінші: өз дәстүрлерін сақтау отбасының керек. Үшінші: тырыс, сөйлемеуге қарсы. Төртінші: төрге атам отырғызамын мен әжемді. Бесінші: қамқоршысы ол елдің бала. Жақсы, енді өзімізді тексерейік. Бірінші сөйлем: үлкен кісілерді құрметтеу қажет. Жаңа сөзіміз құрметтеу. Екінші сөйлеміміз: өз отбасының дәстүрлерін сақтау керек. Жаңа сөзіміз дәстүрлерін. Үшінші сөйлем: қарсы сөйлемеуге тырыс. Жаңа сөз қарсы сөйлемеуге. Атам мен әжемді төрге отырғызамын. Төрге отырғызамын. Жаңа сөз. Бесінші: ол бала елдің қамқоршысы. Қамқоршысы жаңа сөз. Жақсы балалар, енді біз сіздермен қазір мәтінді мұқият тыңдап, төмендегі тапсырмаларды орындаймыз. Сәлем достар, менің атым Әлібек. Мен сендерге өз отбасымды таныстырамын. Бұл менің отбасым. Менің отбасымда басқа қазақ отбасылар секілді үлкен. Менің отбасымда атам, әжем, әкем, анам, ағам, інім, қарындасым бар. Бәріміз бірге тұрамыз. Қазақ отбасының жақсы дәстүрлері көп. Олар: жасы үлкен адамға жол беру, төрге отырғызу, қарсы сөйлемеу, қызды сыйлау. Үлкендер жасы кішілерге қамқоршы болады, кеңес береді, ақылды болуды үйретеді. Қазақ отбасында жасы үлкен адамды ерекше құрметтейді. Әкем маған: үлкенді құрметте, кішіге қамқор бол, дейді. Мен де атам мен әжемді, әкем мен анамды, ағамды құрметтеймін. Ал ініме, қарындасыма көмектесемін. Қазақ халқы ежелден ұл бала мен қыз баланың тәрбиесін бөліп қараған. Ұлды мал бағуға, қол өнерге, ақша табуға, қыз баланы ас пісіруге, кесте тігуге, өрмек тоқуға үйреткен. Қазақ дәстүрі бойынша үйде, көшеде ер адамдар бір-біріне қол беріп амандасады. Жасы кіші адам үлкенге ассалаумағалейкум деп амандасса, үлкендер уағалейкум ассалам деп жауап береді. Ал мектепте, қоғамдық орындарда ер адаммен де, әйел адамдармен де сәлеметсіз бе деп амандасады. Адамды таныстырғанда үлкенге кішіні, әйел адамға ер адамды бірінші таныстырады. Ондай кезде танысып қойыңыздар, таныстыруға рұқсат етіңіздер деп айтады. Мен өз отбасымды жақсы көремін. Қазақ отбасының дәстүрлерін құрметтеймін, сақтаймын. Жақсы балалар, енді сіздермен осы мәтінге байланысты тапсырманың дұрыстығын тексеріңіз. Иә немесе жоқ жауаптарын таңдайсыздар. Бірінші сөйлем: Әлібектің отбасы үлкен. Қазақ отбасында жасы кішілерді ерекше құрметтейді. Қазақ отбасында жақсы дәстүр көп. Ата-анасы Әлібекке ақылды болуды үйретті. Әлібектің қарындасы жоқ. Ұл бала мен қыз баланың тәрбиесін бөліп қараған. Әлібек өз отбасының дәстүрін құрметтейді. Жақсы, енді өзіңді тексер.
Әлібектің отбасы үлкен. Иә. Қазақ отбасында жасы кішілерді ерекше құрметтейді. Жоқ. Қазақ отбасында жақсы дәстүр көп. Иә. Ата-анасы Әлібекке ақылды болуды үйретті. Иә. Әлібектің қарындасы жоқ. Жоқ. Ұл бала мен қыз баланың тәрбиесін бөліп қараған. Иә. Әлібек өз отбасының дәстүрін құрметтемейді. Жоқ. Жақсы балалар, келесі тапсырмамыз мәтін бойынша диалогты толықтырыңыздар. Сенің атың кім? Сенің отбасың қандай? Сенің отбасында кімдер бар? Отбасында қандай дәстүрлер сақталады? Рахмет, сау бол. Жақсы, енді өзіңді тексер. Сенің атың кім? Менің атым Әлібек. Сенің отбасың қандай? Менің отбасым үлкен. Сенің отбасында кімдер бар? Менің отбасымда атам, әжем, әкем, анам, ағам, інім, қарындасым бар. Отбасында қандай дәстүрлер сақталады? Отбасымда үлкенді құрметтеу, кішіге қамқор болу дәстүрлері сақталады. Рахмет, сау бол, сау бол. Жақсы балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.